Assalomu alaykum, hurmatli televizor ko'ruvchi do'stlar. Ashiq mikrofon atamasidagi ko'rsatuvimizning navbatdagi sonini yana nazaringizga ushlaymiz. Barchangizning xabaringiz bor, so'nggi yillari mamlakatimiz boshchisi tomonidan Qoraqalpog'istonga ayrıqcha e'tibor qaratilib, xalqning sotsial-ekonomikalik jarayonini yaxshilov, ulmog'inda ularga munosib sharoitlar yaratib beru bag'danda bir qator farmon ham qarorlar qabul etilmoqda. Atab aytadigan bo'lsak, o'tgan yilning o'zida so prezidentimiz tomonidan 7 farmon ham qarorlar tikilib, Qoraqalpog'iston uchun qabul etilganining o'zi bir Qoraqalpog'iston tarixida bir ahamiyat etli vaqiyalarning biri bo'ldi desek bo'ladi. Albatta, usunday amiliy lajlarning usu 2024 yillarda davom etilib atirganligi bu albatta bizler uchun, barchamiz uchun ulkan quvonch. Yana bir aytadigan jangaligimiz bor, ya'ni usu yilning 9-fevral kuni prezidentimizning yana bir Qoraqalpog'iston uchun arnavli qarori qabul etildi, ya'ni Qoraqalpog'iston Respublikasining kompleks sotsial-ekonomikalik rivojlantiruv ham xalqning bandligini ta'minlovchi qo'shimcha lajlar haqidagi qarori qabul etildi. Bu bo'yicha da Qoraqalpog'istonda yashovchi har bir fuqaroga, ispermelik subyektlarga және басқа да көплеген жеңілдіктер беріліп отырды. Біз бүгінгі көрсетуіміз давамында мемлекеттік жер һәм де кадастр тарауындағы соңғы жаңалықтар, бұл бағдарда республикамыз фуқаралығына жаратып беріліп отырған жеңілдіктер һәм де нызамшылықтағы соңғы өзгерістер хақында сөз етуді мақсат еткенбіз һәм де бұл бойынша студиямызға бір қатар тарау қанегелерін мұрат еттік. Дәстүрлеп мен бүгінгі көрсетуімізге келген меймандарменен таныстырып өтемін. Перизат Өтегенова, Нөкіс қаласы әділдік бөлімі, мемлекеттік қызметтер орайқан егесі. Гүлстан Сейтанова, Нөкіс қаласында жеке әмиятпен шұғылданушы нотариус. Төребек Гаев, мемлекеттік кадастрлар палатасы, Қарағалпақстан Республикасы басқармасы юристі. Оразбай Исмайлов, мемлекеттік кадастрлар палатасы, Қарағалпақстан Республикасы басқармасы бөлім басшылығы. Рахат Қосманов, кадастр агентлігі Қарағалпақстан Республикасы басқармасының әкімшілік әмиләт секторы басшылығы. Әмде Сардар Есемұратов, кадастр агентлігі Қарағалпақстан Республикасы басқармасының жер һәм кадастр қадағалау секторы басқан егесі. Ассаламу алейкум, студиямызға қош келіпсіз. Әлбетте, жоғарыда айтып өткеніміздей, соңғы жылдары тікелесу Қарағалпақстан үшін президентіміздің қабыл етіліп отырған бір қатар пәрмен һәм қарарларында көрсетілген жеңілдіктер ақиқатында бүгінгі күнде халқымыздың тұрмыс парауанлығының артуына, олардың со жылдар давамындағы жиналып қалған машқалаларының ұнамы шешім табуына қызмет етіп отыр деп беймәлен айтсақ болады. Бұны тұрмыслық мысалдарда да көрсек болады. Осындай жеңілдіктердің бірі хабарымыз бар, со мемлекеттік жер һәм де кадастр тарауында да енгізілді һәм бұл бағдарда со үжетсіз қалған бұқараларымыздың хүжетлерін рәсімдестіріп беру бойынша республикамыз халқына бірқатар жеңілдіктер жаратып берілді. Дәстүрлеп біз көрсетуімізді әйне со мемлекетімізде, яғни мемлекеттік жер һәм кадастр құқығына болған осы тарауда өзгерістер, реформалар, соңғы нызамшылықта өзгерістер хақында бір қысқаша бір мағлұматпен бастасақ та соң пікірімізді бұл бағдардағы сөйлемімізді давам еттіреміз. Рахмет. Ассаламу алейкум. Мен хақиқаттанам. Өзбекстан Республикасы президентінің бұрыс Қарабасан Республикасындағы құжетсіз тұрақжайларды құрып бітіру бойынша, құжетлі сұру бойынша ПФ 119 санын парманы қабыл етілген еді. Хам су парманға мұапық Қарабасан Республикасы жоғары кеңесінің қарары қабылданып, оның тәртіпілері белгіленіп, міне Хожелі хам Тақаташ районларында толық қатлау жұмыслары істеліп, бүгінгі күнде өзінің нәтижесін беріп отырды. Әлбетте Хожелі хам Тақаташ районында дәстүрлі жайлар өзінің сол құжетсіз жайлар өздеріне сол тиісті құжаттарды алуға мәсәр болды. Һәм дерлік мен қазіргі күнде басқа районларда да, һәм районларда да сол 43432 мәнзілді тізімде көрсетілген тұрақ жайлар бойынша һәм уәкілетті органдардың жұмақлары жиналып, районлық сессияға кіру жұмыстары алып барылып отырды. Сол 119 санлы парманға мұапық, мінекей 2024 жыл август айына шығым бұған міндет берілген, сол құжаттастыру бойынша һәм сентябрь айында президент администрациясына есепат беру назарда тұтылған. Қазіргі күнде бұл бойынша һәм районда жұмыстар сол құжаттастыру бойынша барлық жайлардың құжаттары көріп үйреніліп отырды. Енді және де бір жаңалық, бұл жерде сол тұрақ жайларға жерлер сол жара құқымен берілетін назарда тұтылған еді. Көпшілік пұқараларымызда сол жара құқығына түсінбеушіліктер кеп шығып отырған еді. Мінекей 2023 жылы 23 октябрь күні сол жер хақындағы нызамшылықтардың жетістіру мұнасебетіменен Өзбекстан Республикасының жер кодексіне өзгерістер кіртілді, жара хақындағы нызамына өзгерістер кіртілді. Тек арна бұл көпшілікті ойландырып жүрген бұл жара қатынастықларын тәртіпке салу бойынша тиісті статьялар белгілеп берілді. Сондай ақ сервитут, яғни біреу өзгенің жер учаскасынан шекленген тәрізді пайдалану бойынша анық тәртіптер белгілеп берілді.
Yani elbette jara hukuk müddeti tosılsa, kanday kılıp jara müddetin son zaman degen sorular köp, adam bağlı oylandıratı onaydı, o şartları kanday buladı degen. Şimdi bu yerde 24. statyaga özgeris berildi, jer kodeksinin yani müddeti tamamlanan kalatlarda tereplerin hiç kaysında, iki tereple de, hakimiyatta da, yamasa so, jaraşıda da birbirine hiç kanday karama karşılıkları bulmasa, sunusları bulmasa, tap sol müddetke kaçtan sozulatığın bulup belgilendi. Sonunda ya servitut meselesinde hem so onlardan servitut şartnamasının formaları belirlip verildi. Sonunda servitutun hakları uzaya terapinin şartnama koordinasında düzüldü. Hem so servitutlarda hakkını terapiler uzara kilisete onlara belirlip koyuldu. Rahmet. Aziz dostlar, eslet ötemiz, biz tikili efir arkalı körsetuümüzdü alıp barıp atırmız. Hem de bugünkü körsetuümüzde kadastr, jer meseleleri boyunca söz etip atırmız. Sonunmen birge studiyamızga bugün katnasıp otırgan adillik bölümünen sondayaq notarius kızmetkerleri, kadastr agentligi palatasından kızmetkerler katnasıp otur. Demek bizde hazır 4-3lük toparımız tarafından bugünkü temaga baylanıp tayarlanğan video sujetimiz bar. Dasep sonu tamaşalabasak da son pikirimizde devam ettiremiz. İnsan kadri, aynı ısı prinsipke tekrarlanan reformalar memlekete devam ederken, bu her bir insanın keleşeginin mazmunun bayıtu, halktın abadan turmusun tämelleu, ham sol arkalı jemiyetimizdin ravajlanuına bekkem ülüs kosu siyaklı, maksetlerdi amelge asıru, tekrarğı faktorların birinen sanaladı. Bugün kaysa aymaqta kanday maşkala bar bolsa, onu uaqtı ötkermey, meselege şişim tabu jolu da turmusqa engizilgen. Soñğı paytta memleket başısı tarapinen elimizdin sosial-ekonomikalık turmusun jäne de jaqsılauğa байланысты бірқатар парман һәм қарарлардың қабыл етілуі қаншадан қанша шаңырақларға қуаныштың кіріп баруына себеп болмақта. Хабарыңыз бар, Өзбекстан Республикасы Әділет Министрлігі тарапынан осы жылдың 20 январдан 20 март санес аралығында ешбір шахс құжетсіз қалмайды, құқықи акциясы өткерілмекте. Акция дауамында өз уақытында алынбай қалған құжетлерді рәсмилестіру мүмкіншіліктері жаратылған. Біз бұл жұмыстардың барысын Амудария һәм Бируни районлары мысалында дауам етер екенбіз. Акция шеңберінде құжетлестіру мәселесінде Maşqalağa şişim tavab atırgan bir qatar puqaralardın minnetdaşlıq sezimlerine qoa bolduq. 2024 yıl 4 fevral günü Utamrat Ergashbay oğlumnın jayı gazdan yanıp ketti. Yani şunda menin kelinimnin, nevirlerinin tuğulganlığı haqqıda guaqnamalar yanıp ketti. Men azı devlet tamamından şuna men guaqnamalar başqatdan tiklap berdiler. Prezidentimizga ming da ming rahmat. Amudaryo tuman xodimlariga rahmat. Hammasi aksiyasidan hammasi ozod qilinib, endi boshqatdan tiklab mana kelinimning, nevaralarining guvohnomalari tug'ilgan haqqimda berildilar. Bepul berildi mana. Men bugun mana hech bir shaxs hujjatsiz qolmaydi aksiyasi davomida o'zim kelinchagim bilan nikohdan o'tdim. Amudaryo haj bo'limi bunga yaqin yordam berdi. Hamma o'z minnatdorligimni bildiraman. Turmuş turğanımızğa 2 yıl bolıp edi, utalmay jürip edip. Sol aksiya davamında bizge köp jardemler berildi. Sol men mine bugün qiynalmay neke guvalığımızı alıp, üyimizge quwanıp qaytayın dep atırmız. Abay Abulovğa jıyınında 5124 aqalı jasaydı. 1006 xanadan elimizde mine bugünkü devlet xizmetleri merkezi filialı açıldı. Abay Abulovğa jıyınında bul da buna elimizge ülken bir jardem boldı. Sebebi tumanımız birinci tumanına barıp kelu aşıktığı 25-30 kilometre. Halkımızga barıp kelude de ülken bir qiyinçiliktar tuudurup atkan edi. Hazır mine Abay Abulovğa jıyınında devlet xizmetleri filialı elimizge halkımızga ülken bir jaqsı xizmet etip körsetip kelmekte. Halktın özü barlığı kelip osı yerge pasportmen kelip guvaqnama alu üçin de bir üniga barıp kelgen bir guvaqnama üçin aldı. Mine sanatoriyalarga da ketuge ro'yxatqa turu üçin mine devlet xizmetleri xizmetlerini körsetip atır. Buğan halkımız ülken quwanışta. Дұрыс, кімдір үй-жай мәселесінде кадастр құжетіне мұтаж, және базалары туылғалығы яки болмаса бұқаралық құжетін тасдиқлайтұғын, ал көпшілігі ісбілермелік субъектілерін мемлекеттік тізімнен өткермегенлігі себепті қиналып келген болса, енді бұл мәселелер низамлы тәртіпте өз шешімін табу мүмкіншілігіне ие болмақта. Әке, хақиқатынан көріп өттіңіз, жоғарыда көріністі, яғни сол мемлекетіміз ойлап, сол әділдік министрлігі тарапынан дауым етіп отырған, ешбір шахс хүжетсіз қалмайды акциясы сөз етілген. Хақиқатынан бұл акция сонша адамлардың арасындағы айрым бір бұқараларымыздың жылдар дауымындағы бір шешілмеге отырған машықалыларына бір ұнамлы шешім табуға қызмет етіп отырған бір әмили әләжлердің бірі болып атыпты десек асыра айтқан болмаймыз.
Hoş. Bu aksiya hakkında bir kengirek malumat berseniz de, yani bu aksiya şeğinberinde kanday türdegi jardemler kursetiledi, hem de koralarga kanday jeñillikler bar bul bagdarda. Marhamat. Assalamu alaykum. Hech bir şahs hüjetsiz kalmaydı huquqiy aksiyası. Bu ötkürü vaqtında Özbekistan Respublikası Adalet Ministerligi tarafından 2024 yılı 18 yanvarda 12-ci umsalı karar kabul etilgen. Hem osu büroqqa tekrar Qoraqalpaqstan Respublikası Adalet Ministerligi tarafından jäne 2024 yılı 24 yanvar günü 15-ci umsalı kararı büroqqa kabul etilip osu huquqiy aksiyamız 2024 yılı 20 yanvar sanesinden başlap 20 mart günleri aralığında bolup ötedi. Hem bu aksiyada biz bağıtlardağı şahslarga hujjetlerde rasmileştiru üçin ötkerilip atır. Yani tuuluğu tizimge alınbagan akıbetinde şahsın tasdiqlaushu hujjetleri jok bolgan şahslarga köçpes mülklerin tizimine ötpegen hem sonday kıyınçılıklarga duş kelip atırgan şahslarga isplermelik subyektler mamlekettik tizimine ötüü yamasa kayta tizimine ötkerüüde kelip çıgıp atırgan maşgalalar toorusunda şeşilüü şeşilüü toorusunda tuskallığı tulgalığı hem tuskalların ölümlüğü hakkında medicinalık malumatka iyi bolmagan sebeple yuridikalık faktı belliu boyunca sudlarga müracaat etuu lazım bolgan şahslarga jäne de jakın tuskanın ölümün tizimge alınbagan şahslar üçin hujjetler rasmileştirilüüge jardem berilip atır. Bu aksiyalar aymaqlarga emas, orlarga bargan halda, yani köçpeli tarzda ötkerilip atır ma, emasa belgili bir soq mamlekettik rasmiy oraylarına baru şart pe adamlar? Yok, şart emas. Osu aksiyanı ötkerüüdön maksat hazırgı uakta misalı Qoraqalpaqstan Respublikasının 18 mahallede katlaw jumuşları alıp barıldı. Hem osu katlaw jumuşlarında 3000'den aslan bukaralarda har xili hujjetleri rasmileştirilmegenligi anıqlandı. Solardan 100 tulgalığı osu künge şekem hujjetleştirilmegen 204 bukaralarga tulgalık hakkında metrika yani tulgalık guaknamaları rasmileştirildi. Buralar ertelikte kaytıs bolup ketken, bırak osu künge şekem ölümü tizimge alınbagan 81 bukaralardın tul osu kaytıs bolgan kağızlar rasmileştirip berildi. Jäne de osu künge şekem nekede ötpegen 148 erli zayıfларга некеден өткөрүп, мамлекет тизимине өткөрүп берилди. Жана атап өтөтүн болсам, 1713 исплермелик субъектлери тизимден алынып, 67 данасы кайта тизимден алынган. Олардын арасында жана көчпөс мүлк боюнча айтып өтөтүн болсам, 462 юридикалык жана физикалык шахслардын көчпөс мүлктөрү мамлекеттик тизимине өткөрүп берилди. Жана халкка жардам болуу максатында со тулгалыгы тизимге алынбагалыгы боюнча өлүмү тизимге алынбагалыгы боюнча 65 дава арзалары сутка сутларга киртилип берилди дава арзалары. Булардан максатыбыз халыктардын өз укук мамилелерин жана да таминлөө жаратылып атырылып аткан кең имканиятлардан пайдалануу, өзүнүн укукларын билип, үйрөнүп өтүү боюнча хукуй маслахат жардымдар берилип баратыр. Рахмет. Азиз достор, эслетип өтөмүз. Биз ачык микрофон көрсөтүү аркылуу тикелей эфирдемиз, хамда бүгүнкү көрсөтүүбүздө мамлекеттик жер хам кадастр маселеси боюнча сөз этип атырбыз. Бул тарапка байланыштуу болгон өзүңүз кызыктырган суроо, усунуу, жана пикирлериңиз болатын болсо, биздин манзилдерибизди эслетип өтөмүн. Ачык микрофон Telegram топарыбыз бар. Сонун менен бирге студиябызга орнотулган 61 коду менен 226-53-14 телефон номерине коңгуроо этүү аркылуу сиз өзүңүздүн сурооңузду жолдосоңуз болот. Демек бизде бир катар пухараларыбыз алле качан өзлөрүнүн турмусундагы жүзүп аткан маселелери, айрым машкалалары менен мурожаат этип атыр. Telegram топарыбыз аркылуу, телефон манзилдерибиз аркылуу. Кийин соларды окуп эстерсем да, хам соларга алаж барынча бир жооп берсек, максатка муваффак болот. Себеби көрсөтүүбүздүн тик аргы максаты мусу. Дастлепки суроо. Такта көпүр райондан жетип келген 2015 жылы үйүмдүн касында жыңгыл басып атырган жерге мал кора салып эдим. Фундамент куюп кам керипти. Сол убакыттан бери ушул жерге жер салгын төлөп келатырмын. 2024 жылы 11 январ күнү кадастр агенттигинен келип 15 күн ичинде бузуум керек экендигин, бузбасам 51 миллион сум жарыма төлөйтүнүмдү айттым. Бул канча эле дурус? Ушул жөнүндө түшүнүк берсеңиз элге. Бул жөнүндө айтканда кадастр агенттиги
uyumlarına hazır günde her bir şahsın özüne biriktirgen hüjet boyunca jir uçaskasını tutas hem tutas bolmagan jir maydanlarda öz basımçalık bilen iyilip alıp kuruluş kurgan jağdaylarga Özbekistan Respublikasının hakimşilik hakkında kodeksinin 6-cı sayfada 3-cü bölüm menen hakimşilik jarime kollow belgilenген puqaralarga 150 esе мөгдарында жарима, лавазым шахстарга 300 эсе жарима коллоо белгиленген. Бул жерде хакыйкаттан хужет болмастан курулуш башталган жагдайларга 15 күн ичинде низамсыз курулган курулушту ыктыярий сапластыруу боюнча мүддөт берилди. Эгер 15 күн ичинде ыктыярий сапластырмаса, мажбурий тартипте буздуруу максатында суд органдарына дао арызы киргизилет. Ар бир район кала бөлүмү тарапынан. Бул пухарамыз айтып отур, суу вакытка шекем, энди салыкларын төлөп келдим дейди. Ол салыклар төлөгөн менен ойроге курулуш курмастан алдын тийисли уюмлардан келисим алган калды. Маселен, өзүнө тийисли жер хужети боюнча тийисли болуп келисим алган калда курулуша туура келетин болсо, өзүнө жер майданы ашат. Ол кезде шара колдонулмас эле. Ол жер участкасына Tutas hem tutas bulmağın yerde öz başınçalık ben iyilip alganda bari kanday yer boluudan kattiy nazır. Sol sebeple kuruş kurgan üçün oğan zamda belgilengen tertipte şaralar belgilenip berilgen. Bugün de aytatın bolsak bul 2023 yıl kadastr agentliginin kala hem rayon bölümleri tarafından bir kança puqaralarga jarimalık olan 18 milyardga deyim jarimalık olanlı. Бул бул дегени өзүнө тийисли болмаган һәм өз участкасына тутас болган жерлерди өз башынчалык ийилеп алып курулуш курган жагдайлардын баарын. Рахмет, албетте бир ахметли маалыматтарды айтып өттүңүз. Мындай жагдайлар бухараларыбыз арасында асылсе со көпчүлүктүн арасында ушурасып отурган жагдайлар да бүгүнкү күндө. Демек, навбеттеги сурообуз Нүкүс қаласынан Хожан ауыл үй тиклеп едик деди. Кадастр кагазын, яны хужетин 2022 жылы алдык. Бирок жай номерибиз 24 болуу керек эди. Бирок азыркы убакта 14-чи жай номер болуп жазылып кеткен. Сону калай өзгөртсек болот? Манзилдер бирден бир реестри бул мамлекеттик кадастрлар палатасы, онун калар район филиалдары тарапынан жүргүзүлөт. Эгер биздер хакыктан хужетиндеги манзил Сол өзгертүү керек боло турган болсо, хакыктан катай мазил жазылып турган болсо, мамлекеттик кызматтар органдары аркылуу мүрөжөт кылса, аны бейпул тартипте дурслап берет. Эгер мазилде балким эгер мазили хужетинде башка болуп туруп, бирок бизде электрон маалыматтар бирден бир реестринде башка болуп турган болсо, демек бул реестрдеги мазил туур болуп эсепланат. Себеби биздин бирден бир мазил реестрибиз бул мекемелер ара интеграция кылынган системасы аркылуу барлык мекемелер менен интеграция кылынган һәм сол манзил анын хакыкый манзили болуп эсепланат. Бу жерде дастлеп кайсы катай болгонун аныктоо керек һәм эгер хакыктан бизге бериптен катай боло турган болсо, анда бипул тарзды дурслап берүү имканияты бар, жок эмес. Бунун үчүн кайсы мүрөжөт этүү керек? Бунун үчүн биринчи навбетте мамлекеттик кызматтар органынан алдын сол филиалларыбызга мүрөжөт кылса болот. Кала район филиалыбыздын өзүнө мүрөжөт кылып, буга биринчи аныктык киртип алса болот. Сон түзөтүү үчүн бир айнага мамлекеттик кызматтар органы аркылуу мүрөжөт кылса болот. Рахмет, демек навбеттеги суроо. Биздер 10 жыл алдын шаңарак курдук. Азыркы күндө бирге жашамайбыз дейди. Биргеликте алынган мүлкүлөрүбүз бар. Низамлы никеде эмеспиз, бирок үлөстөрүбүздү калай алсак болот? Келиң, нотариус, сиз жооп берип суроо. Так, биргеликте алынган мал-мүлктөргө эгер низамлы никеден өтпөгөн болсо, пухаралык иштер боюнча Нүкүс райондор аралык пухаралык иштер боюнча сутка мүрөжөт этеди. Суд тартибинде көрүп чыгылат. Эгер нике шарттамасы түзүлмөгөн болсо, нике шарттамасы түзүлгөн болсо, сол нике низамлы никеден өтпөгөн болсо да, кимдин атына расмилештирилген болсо, сонун аты жеке мүлкү болуп эсепланат. Пухаралык иштер боюнча суд тартибинде амелге асырылат. Өбүттеги сурай, сурау. Жай мархум акимдин атында өзүмдүн атыма хужетлештирүүдү кай тартипте расмилештирсем болот? Бул мирас иши деп айтылады. Сол Өзбекстан Республикасы Пухаралык кодексинин 1135-статиясынан баслап
1142 статиясына шекем, сол мирасқорлар тізімі көрсетілген, һәр қайсы категорияға бөлінген. Бұнда бірінші нөбеттегі мирасқорларға сол 1135 статияда көрсетіліп өтілген болып, оған марқұмның перзентлері, перзентлікке алған перзентлері неке заңды некеден өткен болса тұрмыс ортаға кіреді, һәм марқұмның ата-анасы бірінші нөбеттегі мирасқорлар болып есептеледі. Өзінің сол марқұмның арқағы жасаған жеріндегі нотариал кеңсеге мұрәжәт етеді. Қазіргі уақытта әме мекемелермен интеграция қылынған нотариат системасы тиісті тәртіпте сол қайғы туысқалық қатынастарын тексереді. Яғни марқұмның өлім куәлігі, оның туылғандығы хақында, оның ата-анасы бар болса, нотариал кеңсеге шақырып, оның арзасы разылығы, ямаса уаз кешу хақындағы арзалар алынады, перзентлерінің шақыртылады, һәм кімге өту рәсімилестіру көзде тұтылған болса, соған өтуіне қарсылығы жоқ екенлігі хақында арзалары тиісті тәртіпте нотариал тастығып алынып, егерде олар қазіргі уақытта бұқараларды көп қинайтын бұл нелер, сол марқұмның ата-анасының өліп кеткен өлім куәлігін алу. Қазіргі уақытта сол осы эфирден пайдаланып, мен бұқараларға ілтимасым, мәслихатым осы екі айлық акция дауамында сол ата-аналарына тиесілі болған өлім куәлігі алынбаған болса, әділет министрлігі несі тарапынан алып алынбаған жағдайлар болса, алып сол нотариал кеңсеге мұрәжәт етсе, хәмесі өзлемістің сол тізім арқылы алынып рәсімилестіріп беріледі. Рахмет, демек нөбеттегі сұрақ. Ассалому алейкум. Қараөзектен Азиза боламан дейді. Менің бағушым жоқ. Отырған жайым марқұм әкемнің атында. Менің атыма бұл жайды өткеруге туысқанларым разы. Кадастр документін, яғни хүжетлерін таярлауға көп ақша керек екен дегенге жағдайыма қарап таярлай алмадым. Себебі баламды контрактпен оқытып атырмын. Осы жайды атыма өткеруде жәрдем бар ма? Сондай бұқараларға, яғни бағушысынан айырылған, ямаса кем тәмелленген бұқараларға кадастр хүжетлерін рәсімилестіріп беруде қандай жеңілдіктер бар? Ассалому алейкум. Бірінші нәрсе, біздерде кадастр тәртібінде жеңілдіктер. Біздерде өзі 186 санлы қарарымызда көрсетілген бірінші группа һәм екінші группа награлары үшін һәм екінші жақын ұрысына теңдестірілген ветериналар үшін жеңілдіктердің 50%-дік шегірмеміз бар. Яғни ол мемлекеттік қызметтер орайы, ямаса бірден-бір интерактив портал арқылы өзіне тиісті құжаттарын ұсынған халда өзі интерес қойып келеді. Нәубеттегі сұрақ, өткен жылы президент келгенде Қарақалпақстан мұражат көп кадастрлар бойынша болды. Екі ай ішінде кадастрлардың хүжетлерін туырлап берің деген еді. Сол ғапы еле күшке кірген жоқ. Көпшіліктің жайларының кадастрлар хүжетлері жоқ. Сол бойынша анық әм толық малымат берсе деп едім, дейді Құдай Бергенов. Сұрақ жолдап отыр. Дұрыс, бағана жоғарыда да айтып өттім. Бұл бойынша әлбетте президенттің қызмет сапарынан кейін PF 119 санлы пәрманының ғам қабылданды бұл бойынша. Хәм тәртібі белгілеп берілді хүжетлестіру бойынша. Хәзір бағана айтқанымды Хүжелі хәм Тақаташ районларында бірінші хүжетлер берілді. Енді басқа районларда ем хәзір хәмі уәкілікілі органлар бар өрді. Жұмақлардың беретін сол жайыға, сол жай бойынша өзінің ұнамлы, яғни ұнамсыз шешімдерін беріп, жұмақларын беру бойынша сол уәкілікілі органдарда назар жұмақлар алынып отырыпты. Әмі жұмақлар алынып болғаннан кейін ол районлық сессияларда көріп шығылады. Халық депутаттар кеңесінде сессияда көріп шығылады. Әм сессияда көріп шығылғаннан кейін сол сессия қарарымен оларға сол жер мүлкіне мүлік құқы, жеріне жара құқы тікелеп беру хақында қарарлар қабыл етіледі. Соң сол сессия қарарлары Қарақалпақстан Республикасы жоғары кеңесіне кіртіледі. Һәм Қарақалпақстан Республикасы жоғары кеңесі президиум қарарыменен бұл бұқаралардың хүжетсіз жайларына құжет беру хақында қарар қабыл етіледі. Енді қазір дұрыс айтып отырыпты, бұқара іркіліп отырыпты деген пікір болып жатқан болуы мүмкін. Дерлік көпшілік бұқараларда ем. Бұл жерде бір үші топарла тараптан үйренумен қосымша кейінгі 5 жылға салығы төленген болу керек шарты бар. Қазіргі күнде сол салық қарыздарлықлары бұқаралар тараптан төленіп отырыпты. Салық қарыздарлығы бар болып қалып. Һәм екіншісі, әлбетте бұл шарты бұл космик агентлігінен космик суретлерінің алынуы еді. Бұл бойынша сол өзбек космос агентлігіменен сілесіп атылыпты. Һәм бұл жерде сол космос агентлігінің суретлерінен алуда сәл пәл іркініш болып атыпты. Себебі бұл жерде президенттің пармағында айтылған, бұл жерде бұқаралардың 2018 жылы 1 майға шекем салынған жайларына қарата тәсір етеді бұл парман. Оның сол 2018 жылы 1 май халатында барлығы бұл өзбек космос агенттігінің космик суретімен дәлелденетінін көрсетілген.
sosyoplu kosmos agentliğinin suretleri alınıp, hem onun kiyingi 5 yıldan karızdarlığı, joğluğu hakkında malumatlar tolık bulgandan son, bunlar sessiyaya kırtıladı. Rahmet. Bırak boladı. Нөбеттегі сұрау Марат Жұманазаровтан сұрау жетіп келген, сол Шымбай районы Бердақ Мәкен Бұқаралар жиынының тұрғыны. 2023 жыл декабр айында республика басшылары үйіме келіп, жағдайым менен танысты. Яғни бір жер планда екі жай бар, менің атымда жай жоқ. Әкемнің атында 2024 жылы май айында жайды оңлап беремен, яғни тазадан жай салып беремен деп айтып еді. Мен Мәкен Бұқаралар жиынына барса, маған кадастр хөжетлерін туырлап ал деді дәслеп. Менің оған қаражетлерім жоқ. Өмірлік жолдасым хаялар дәптерінде бар. 34 жастама. Хөжетлестіру үшін қандай жеңілдіктер бар делінген? Бізде кадастр қызметін көрсетуде бағана айтып өтілді. Министрлер кабинетінің 186 санлы қарарында бұл мемлекеттік қызмет болып есептелінеді. Мемлекеттік қызметінің сатықлары белгілеп берілген. Қызмет хақылары төлене өндірілетін. Со 186 санлы қарарға мұапық, бірінші группа һәм екінші группа награналығы болған пұқараларға һәм екінші ұлы ватандар ұрысына қатынасушыларына төленетін өндірілетін сумманың 50% мөлшерінде МТС белгіленген. Сондай-ақ бірден бір социалдық қорғану реестріне кіретілген пұқараларға бұндай МТС белгіленген. Егер сол пұқара сол жайдың мүліктері өзі сол бірден бір сол социалдық қорғану реестріне кіретілген болса, оған 50% МТС белгіленеді. Оның үшін сол бұқараның пенифилін кіртсе, оның имтиязлары әзір интеграция тізімі арқылы анықланып, имтиязының өзі автомат түрде қолданылып атыпты. Бұның үшін кадастр агенттігіне бару керек пе? Яқ, мемлекеттік қызметтер орайына үйінің сол мүлік құқығын тасдиқтаушы құжаттарымен мұрағат қылады. Сол мүлік құқығын тасдиқтаушы құжатта, яғни жайдың мүліктері кім болатұғын болса, егер сол мүліктердің имтиязы болатұғын болса, ғана бұл имтияз қолданылады. Мемлекеттік қызметтер орайына барып, анықластыру керек оның үшін. Яқ, қызметтер орайына мұрағат қылады, бұл құжаттарды ұсынады. Бұл сенімді уәкілі, ямаса марқұм болса, ямаса оның басқа бір мирасқорлары мұрағат қылғанда, оларда ондай имтияз белгіленбеген болса, мұндай имтияз қолданылмайды. Рахмет, демек, нөбеттегі сұрау Қараөзек районы мәдениет ауыл бұқаралар жиынынан Жеңісбай Тұрдымұратовтан келген. Біздер жасап отырған үйлердегі қожалықтар елеге шекем кадастр, яғни меншік құқығын жайына алмады. Бірақ 2007 жылы мәдениет шеркет қожалығы тарапынан сол уақыттағы басшылар тарапынан сатылған. Не үшін осы уақытқа шекем құжет ала алмай отыр? Бұл жерде жай деген қарағанда тұрақ жай назарда тұтылып тұрды. Егер шеркет қожалықтары тарапынан тұрақ жайлар сатылған болса, Өзбекстан Республикасы Бұқаралық кодексінің 488-ші статьясына мұапық тұрақ жай болған көшпес мүлік объектілерінің 6 сат шартнамасы шартты түрде нотариалды түрде тасдиқтану керек. Біздер мемлекеттік тізімінен өткізуіміз үшін әлбетте шіркет пен бұқараның ортасындағы бұзылған нотариалды тәртіптегі 6 сат шартнама тақдым етілсе, біз құжет береміз. Һәм мемлекеттік тізімінен өткізіп береміз. Егер тұрақ жай болмаған имараттар болатын болса, онда 6 сат шартнамасын һәм сол 6 сат шартнамаға тікарланып түзілген алыс беріс актілерін ұсынса, біз құжет береміз. Әуеттегі сұрау Жиенбаев азаматтан келген Шымбай районы пұқарасы болды. Жай салып едім, жай піту алдында тұтты. Кадастр хөжетлері бар, бірақ хакмият тарапынан қате берілген. Бір айнаға барсам, яғни мемлекеттік қызметтің орайына барсам, қате екенін айтты дейді. Яғни, Асенбаев деп тек фамилиясы көрсетілген. Және 6 сотық деген жері 0.6 деп жазылып жіберілген. Енді мемлекеттік қызметтің орайы хакмиятқа жібереді. Төлемлері төленді, төледім дейді. 7-8 айдан берлі мәселем шешілмей атыр. Қандай мәслихат бересіз? Қай жерге барсам болады? Демек, бұл жерде мемлекеттік қызметтің көрсетуден бас тартылған. Мемлекеттік қызметтің көрсетуден, кадастр құжатын даярлау бойынша мемлекеттік қызметтен көрсетуден бас тарту тікарлары белгіленген. Бұл, яғни, қызмет көрсету бойынша министрлер кабинетінің 389 санлы қарары бар, яғни кадастр құжаттарын даярлау көшпес мүлік объектілеріне. Оған мұапық, әлбетте, тағдым, сол пұқаралар, мүліктарлар тарапынан тағдым етілген құжетте надұрыс, ямаса бір бұзылған, ямаса бір нызамшылыққа қарама қарсы келетұғын көрсетілген болса, онда бұл бірінші нәубетте бас тартуға тікар болатын себебі есепланады. Яғни бұл жерде әлбетте пұқараға бұның себебі көрсетіледі, һәм сол себепті сапластырып пұқара қайта мұрағат ету құқығына ие. Енді бұл кемшіліктер әлбетте пұқараның өзі тарапынан сапластырылуы керек болады. Енді қандай жол тұтса болады? Енді мәселен, әзір көпшілік қалаларда мұрағаттар болып жатыпты.
hakimning qarorlari men yerlar berilgan, biroq hakimning qarorida qancha yer maydon berilgan haqida ma'lumotlar kiritilmay qoladi. Yamasa hakimning qarorida huquq turlari belgilanmay qoladi. Yamasa qandaydir bir kamchilik bo'ladi. Yamasa usunda tikarsiz tasdiqlanmagan düzeltuvler bo'lgan bo'lishi mumkin. Sol xatolarda, sol hujjatlarda nadurus ham qaramag'asi ma'lumotlar barligi tikar qilib qaytariladi. Endi bu yerda su Buxoroga hujjatlarni olib, su eğer 7 aydan beri kelib atibdi deb atibdi, kim atkaz etganini to'liq ayta olmayotgan bo'lsa, demak su filialga murojaat qilu kerak bo'ladi. Yamasa u filialga murojaat qilmasa, o'zi bizlarga su boshqarmaga kelib murojaat qilsa, hujjatlarini ko'rib, qanday hujjatlar taqdim etsa, bizlar xizmat ko'rsatib bera olamiz deb tushuntirib beramiz kerak deb hisoblayman. Rahmet demek navbetti so'rov. Assalomu alaykum. Men Nukus qalasi Navxanbaq makan Buxorlar jini Kunshigar ko'chasi 31-joyda yashovchi Ibadullayev bo'laman dedi. Ko'cha tarafda 2,5 metr o'zime tiyishli yerim bor. Soni 4 metrli qilib nonbayxona salsam bo'laman. Solay o'zimda bandlisem bo'laman. O'zim hozirda jumissizman. To'liq ham aniq etib javob bersangiz. Telefon nomerini qoldiraman. Egerda ja kadastr agentligi uyumlarının nesine aytke kelip aytatın nesine vazifasından kelip çıkatın bizaq bu yerde özine ajratılan yer uçaskasına tutasam tutas bolmagan dep belgilenen yerge kurulus kursa yaki öz basımçılık menen iyilep olsa oğan zamda belgilenen tertipte şara kollanat. Birinci nöbette kurulus kursa jana aytıp ötkendey hakimçilik hukuku hakkında kodeksin 60-cı statya 3-cü bölüm menen puqaralarga 150 ise miqdarında jarima qollanat, lavozim shaxslarga bo'lsa 300 ise jarima qollanat. Al eger o'z boshimcha iyilib olib foydalanib, yengil turda qurilgan jarayonlar aniqlansa, o'l kezda hakimchilik kodeksining 60-sayda 2-chi bo'lim bilan hujjatlar rasmiylashtiriladi. Rasmiylashtirilgan 15 kun muddat beriladi. 15 kun ichida zamsiz jarayonda ixtiyoriy saflashtirsa Hakimçilik kodeksinin 6-sayda 4-cü bölümünün hakimçilik jarimadan azat etilir. Eğer belgilenen müddet içinde hakimçiliğini nizamsız jağdayda saplastırmasa, hakimçilik jarima qollaw sebep boladı. Puqaralarga 25 esesinde miqdarda jarima salınadı. Endi bul puqara so üyün aldında 4 metr jerde ala ala ma? Hazır bul nan bayxana salu üçin. Bunun üçin kimge xabarlasu kerek? Herge murojaat etu kerek? Yoq, puqara Өзіне тиісті жерден тысқары жерге имарат салуға хақлы емес. Қазіргі күнде іспеменлікті жүргізу жер учаскалары тек электрон онлайн аукцион арқылы беріледі. Егер қазіргі күнде сол көріп тұрған жері бос болып, һәм сол жерді имарат құру мақсатында пайдаланамын дейтін болса, біз жерден қалалық райондық құрылыс бөлімдеріне мұрағат қылса да болады, ямаса біз жердің филиалларға да мұрағат қылса болады. Сол жерде электрон онлайн аукцион қойып беру бойынша. Мен аукционға шығарып береді. Шығарып беру мүмкін. Электрон онлайн аукционға тиісті ажырату құжаттары таярланады. Hakimiyatning atına mamlakatning mulk sifatida mamlakatning tizimidan o'tkaziladi. So'ng hakimlik tarafidan bu elektron onlayn auksionga savdoga chiqariluvga buyurtma berilib, savdoga chiqariladi. So'l Buxoramiz tek elektron onlayn auksion orqali qatnashib, qana so'l yerda oluv mumkin. Endi hozirgi kunda O'zbekiston Respublikasi prezidentining PF 129-chi sonli qarori qabul etilgan, ya'ni Qoraqalpog'iston Respublikasida investitsiya majburiyati bilan yer uchastkalarini beruv bo'yicha Qoraqalpog'iston Respublikasi ministrlar kengashining vakillari turdan turi auksionsiz. Ya'ni bu yerda Nukus qalasida bo'ladigan bo'lsa, sharti bor ekan. Ha, 1 million AQSh dollar ekvivalentidagi investitsiya kiritu kerak bo'ladi. Qala rayonlarda bo'ladigan bo'lsa, 300 000 AQSh dollar ekvivalentidagi investitsiya kiritu sharti bo'lishi kerak. Buning uchun Buxoro haqiqatan ham mening investitsiyalik majburiyatim loyihalarim usan jarasiqli so'g'raqim investitsiya kiritaman deydigan bo'lsa, Бұл Бұқарамыз инвестиция министрлігіне мұрағат қылу керек болады өзіміздің Қарақалпақстан Республикасындағы. Сол жерге жойбарларын апарып, проектілерін апарса, сол жерде қолдап қуатланса, комиссиясы бар өзінің. Мақұлланса. Қақаттан инвестицияға сол жерге лайық па, сол жерге сонда инвестиция керек па, қақаттан сол эквивалентті құрайды ма деген шартларын үйреніп шығылады. Сол жерде турдан тур жер беру бойынша қарар шығарып беру мүмкін. Бұнда әлбетте жерді ажырату материалдары даярланады. Комиссия жергілікті уәкілетті органдармен келісілу тәртіптері болады. Хәмме талаптарға жауап берсе ғана ажыратылады ол жерде. Әлбетте, бұл да сол Қарақалпақстан республикасына жаратылып отырған бір ең үлкен жеңілдіктердің бірі. Ешбір Өзбекстанның бір уәлаятларында бұндай жеңілдік елге шекем берілмеген. Сонан бір айрықша айтып өтуіміз керек.
Demek tikara temamızga aytamız. Биздеги навбеттеги суроо Кигейли району Нурлы Бостан макам бухарлар жини тургуну Куаныш Бекбаевтан суроо жетип келген. 1983 жылы салынган жай сол вакытта районунун аткаруу комитетинин чечими менен салынган. Сол берилген чечимде жер сотугу жазылмаган. Кигейлидеги кадастр бөлүмүнө барып төлөмдөрдү төледим. Мамлекеттик кызматтар орайына orayına dedi. Yende kadastır alatuğun vaqtta ruhsat bermedi. Bu kalay boladı. Şeşimi bar mı? Bu Karabağana'da ayıp ötkenim edim. So, atkaru komitetlerinin kararlarında kança jer maydan ajratılgan kürsetip atıptı da kararlarında. Yani kadastır hizmetin bizler hizmetin kürsetken vaqtta onun hukuk belgilöşü hujetlerine karap hizmet kürsetemiz. Yani oğan so 600 kvadratmetre yer uçaskası ajratılgan bolsa, biz 600 kvadratmetre yer maydanına kadastır hujjetin tayarlap beremiz. Hem ondagı kurulgan kurulmalara kadastır hujjetin tayarlap beremiz. Şimdi bu yerde atkaru komitetinin kararında yer maydanı kursetilmegen bolsa, bırak onun yer ajratu hujjetleri, ya mesela so vaqtagı kabul etilgen hujjetlerinin birinde so yer maydanı hakkında malumat kirtilgen bolsa, menimce jergilik hakimiyet uyumlar organı tarapten, yani hakimlikler tarapten kararga özgersemiz düzeltüp kiritip berilgenligini biz aplaymayız. Sebebi bu yerde hiç kanday ajratuu, ya mesela oğan kosumça yer beruu nazarda tutulmaydı. Oğan sol vaqtta karar astı hujjetlerin üyüm çıkıp, sol yerde karar astı hujjetlerinde yazılgan bolsa, sol yer maydanda onun kararına kosup berse, düzeltüp kiritip berse durus bolat dep biz aplaymayız. Hem odan keyin barıp biz o hizmeti körsetip bere alam, berimiz mümkün. Onun ber jağında bizler albette kadastır hizmetini körsetip atkan vaqtımızda bu soru juda köp köpçülükte bar bunday halat kararda jer maydanı körsetilmey kalgan. Bizde kadastr hujjetin tayarlap atkan vaqtımızda albette onun hujjetteki maydanı menen amildeki maydanı salıştırıp onun farkını anıktaymız birinci vazifamız. Bizde onun hujjetindeki maydan körsetilmeген bolsa biz o hizmetimizi atkara almaymız o yerde. Sol sebeple o hizmetti körsete almaymız. Rahmet. Sol sebeple bukaralımsam toğru tüsünüp kerek hem onu düzeltüp kerek deyip esaplaymız. Albetteki soru Oralbay Kalıbektan jetip kelgen. Jaydın kadastr hujjetlerin demek, rasmileştirü üçin hujjet tapsırılsa neşe ayda tayin boladı? Usakında malumat berseniz deydi. Kadastr hujjetlerini tayinlaw boyunca Ministerler Kengesinin 2020 yılı 2 sentyabr günü 535 sanlı kararı boyunca müddetleri belgilengen turar jay imaratlar üçin 5 jumıs kününde kadastr hujjetleri rasmileştirilet. Mamlekettik tizimine ötkeri boyunca 2 jumıs kününde belgilenip körsetilgen müddetleri boyunca натурак эмес, натурак, ягъни туражак эмес имараттар үчүн 100 метр квадратка чейин 5 жумуш күнү, 100 метр квадраттан 1000 метр квадратка чейин 10 жумуш күнү, сондай болуп мүддөттөр белгиленген. Ягъни квартиралар, көп кабаттуу квартиралар үчүн 3 жумуш күнү деп белгилеп көрсөтүлгөн. Рахмат. Навбеттеги суроо Кубаныш Дилекеевтен жетип келген. Таза жайга кадастр берили ме? Ягъни сол жогордагы өткөрүлүп аткан акция шеңберинде. Боюнча таза жайларга болгондо биздерде эч бир шахс хужжетсиз калмайды дегенде о кадастр хужжетлеринин түбүрү болу керек да. Бул Бухарада эгер бул алсат шарттама менен же мысалы акимет тарабынан карар аркалуу эле электрон аукцион аркалуу алган болуу мүмкүн. Сондай тастыклаушу хужжети бар боло турган болсо биздерде кадастр хужжетлерине расмилештирүүгө арза берсе болады. Сол аркалы сөйлеп бере аламыз. Энди улума эч кандай колунда хужжети жок болуп туруп, о затты расмилештирип берүү имканияты жок. Энди ушул акция шеңберинде, маселен, ушундай бухарларыбызга көрсөтүлүп аткан кызматтар пулу ма, эмесе бул жерден бир жеңилдиктер бар ма кандай да? Бул жерде пулу не деп, жагы эгерде кадастр хужжетлерин расмилештирүү жумуштары алып барыла турган болсо, со кадастр хужжетлерине төлөнөтүн өз бир 86 салык карар бар. Алардын төлөмдөрүн жагы төлөм жыйынларын жыйнау боюнча сого тикар пул ары чыгады. Бирок аны эч кандай төлөмсүз нөлден баслап силеп берүү имканияты жок. Рахмат. Навбеттеги суроо Шерзат Урузметовтон жетип келген. Менин үйүмдүн касында 6 сотук жерге жай салдык, бирок кадастр хужжети жок. Хужжетлештирип алуу үчүн эмне кылуу керек? Демек, хужжетсиз турак жай салган үйүнүн касынан, аны хужжетлештирип алсам боло ма дегендей суроо келип атты.
бетлеп алсам кандай жол бар оның? Энди ол жерде жер ажыратуу каралары жок болсо, азыр президентибиздин жана 119 санын парманы боюнча энди сот тизимге киртилген болсо, үйрөнүп чыгылып атат да, ал кашан салынганы, кашан сол жерге курулуш башталганы, кашан сол жерде жай тиклегенлиги боюнча. Энди сол 119 санын парманыбыз боюнча 2024 жылы август айынан кийин көрүп чыгылуу керек. Сол мүддөттөн кийин анык болот да. Салынган курулуштар боюнча. Бул менимче мыйзамсыз курулушка кирип кетпейби? Мыйзамсыз курулуш болуп эсептелген да бул. Өзүнүн үйүнүн касында бос 6 соттук жерге эч кандай кужетке ээ болмастан туура жай курган болсо, буга кужет ала албайт. Сондай-ак 119 санын парман боюнча парманын өзүндө эм анык белгиленген 2018 жылы 1 май дәвринде жасап аткан болуу керек. Халал үзлүксүз жасап аткан болуу керек пайдаланып. Соо жайларга гана бул кужет берүү назарда тутулуп атат. Бухаралар тараптан азыркы күндө салынган жайларга, шаарга тазадан салынган жайларга эмес. Ушул парман тикарындагы маселен салынган жайлар болот го аймактарда, ушундай 2018 жылы май айында салынган жайлар. Ушундай бухаралар өзүнүн жайын ушул парманга парман тикарында 40 миңден зыят турак жайларга тизимине киргенлиги акында буларда өзлөрүндө маалымат барбы, ямаса кайерден билсе болот алар? Bunu so özü жасап аткан аймакта райондук калалык филиалларыбызга барып сорап билсе да болот. Бизде бар жоклугун мен сорап барып сорау керек, сораса болот, ашык маалымат берет. Бүтүн маалымат алат. Рахмет, демек навбеттеги сурау Нүкүс каласынан жетип келген Еринбай Бирлепесовтен. Үйүм келинчегимдин атында, келинчегим кайтыш болгондон 5 жыл болду. Жай эле сонун атында топту. Өзүмдүн атыма өткөрөйүн десем, каражатым болмай тур. Бул маселеде кандай жардам болот? Ямаса жарыма салып жүрмөймү деп кийинчелеп. Яки сол келинчегимдин атында үжөт тура берсе болот ма? Мархумдун атында калып кеткен кадастр хужетлери азыркы убакта турган менен ол өткөрүү мажбурий деп эч жерде көрсөтүлмөгөн, бирок түрүндө ал исленүү керек болгон хужет болгонлугу себепле сол келинчегинин акыркы туракты жасаган жериндеги нотариал кеңсеге барып мурашат этеди. Сол биринчи навбетте мыйзамдуу никеден өткөн болсо, өзүнүн атына расмийлештирмекчи болсо, сол келинчегинин ата-анасынын бар болсо ыраазылыгы менен, кам перзентлеринин ыраазылыгы менен амелге асырылады. Бажбулдан эгер сол жайда унда экөө бирге сол жайда жасап келген болсо, келинчеги да акыркы неси акыркы пропискасы сол жайда боло турган болсо, кам сол жай расмийлештирилип отурган болсо, бажбулдан азат этиледи бул. Тек нотариал кеңсе ушун укугу түшүнүктөгү услуг төлөнөт азыркы. Навбеттеги сурообуз адилдик тарабына байланыштуу. Мен сырт эл пухарасы менен никеден ажырашуум керек эле. Ол Россия пухарасы. Ондан хабар жок. Адресин да билмейбиз. Кандай жол тутуум жана кимге хабарлашуум керек? Никеден ажырашуу боюнча ЗАГС тарабынан тиешелүү. Шетел пухарасы менен энди анын ЗАГСтан кай жерден өткөнүнө байланыштуу. Эгер өзлөрүнүн мисалы бизде өзүбүздө Каргалпакстан Республикасында өттүмө, шетел пухарасы менен сол шетелде өттүмө, сол өзлөрүнө тиешелүү болгон аймакка барып ПХАЖ бөлүмдөрүнө же болбосо калаа райондук аралык сутуларга барып кабарлашса болот ошол жерлерден. Рахмет, навбеттеги суроо Замира Токсоулиевадан жетип келген. Кигил районунун пухарасы Ишанхал ауыл пухаралар жыйыны тургунуман дейди. Жерибиздин аяк ушунда өзүбүздүн салык төлөп отурган жерими монча салуубузга боло ма? Бизлерге кадастрда 6 соттук жер майданы көрсөтүлгөн эле. Сону аукционсуз ала аламан ба дейм. Бул жерде өзү 3 эсе салык төлөп отурган менен бул жерде укук хужет белгиленбеген, тек гана өзүнүн турак жайына 6 соттук белгиленген болсо, 6 соттукта курулуш амелге асырса болот. Жер участкасы тутасына курулуш курган жагдайда белгиленген жарыймалар мажбурий тартипте бузулуу чаралар колдонулат. Бул жерде туурдан туура алуу мүмкүнчүлүгү жок. Ар кандай курулуш башталмастан алдын тиешелүү уюмдардан келисим алган калда, жерин белгилеткен калда курулуш башталууну сурап калам сөзүнө. Рахмет. Башка да.
Нөбеттегі сұрағы Нөкіс қаласы, Бозауыл мақам қорлар жиынында жасаушы Сапаров Пердебай Баламан дейді. 2021 жылы жазда Тақиятас қаласынан Нөкіс қаласындағы Маяул Еспе Құм көшесі 21 жайды сатып алдым. Енді бұл жайдың кадастры бар. Кадастр хүжетлерінде жердің ұлма майданы 4,56 сотик. Сонан 2 сотигі нызамлы, ал 2,5 атық сотигі өз басымшалық бенен деп қойыпты. Енді осы 2,56 сотық жерді нызамлы етіп хүжетлестіріп бересіз бе? Қазір күнде бұл артықша бұқаралар тараптан артықша иеленген жер майданлар бойынша жер майданларды хүжетлестіру бойынша ешқандай норматив хүжет белгіленбеген. Яғни бізде президенттің 119 санлы парманы бойынша ұлыма хүжетке ие болмаған жайлар назарда тұтылған. Һәм сол ұлыма хүжетке ие болмаған жайлардың мәнзілдер тізімі түзілген бүгінде. Ал бұқаралар тараптан өзіне жер берілген болып, артықша пайдаланып отқан жер майданларын хүжетлестіру бойынша қазіргі күнде нызамлы ешқандай хүжет белгіленбеген. Яғни оның тәртібі, қай жерге мұрағат қылады, ондай тәртіпте белгіленбеген. Сол себепті бұның ешқандай хүжетлестіріп беру мүмкіні жоқ қазіргі күнде. Нәубеттегі сұрау Мақсат Рейім, Нөкіс қаласының бұқарасы. Президентіміздің 461 санлы пәрманыменен біздер үйімізді кадастр хүжетін алдық. Бірақ кадастр аппақ қағазға қол қойдырды. Не үшін? Ешқандай жазу жоқ қағазға қол қойдырды. Осы дұрыс па? Бұндай болған ба ондай жағдайлар? Жоқ. Бұндай жағдай болу мүмкін емес. Ешқандай аппақ қағазға қол қойдырады. Бір мәртелік акция шеңберінде бұқаралар мемлекеттік қызметтер орайларына мұрағат қылады ғой да. Мемлекеттік қызметтеріне мұрағат қылғаны бойынша біздердің кадастр инженерлері үйлерін хатлаудан өткереді. Һәм хатлау нәтижесі бойынша өзінің жайының сызылмасын, жер учаскесінің сызылмаларын һәм иес хақында мағлұматты сол электронды мағлұматтар системасына жүктейді. Һәм әлбетте бұл жайдың хақындағы мағлұматтар кейін уәкілетті органдарға келісімге барады. Һәм олардың келісімі алынғаннан соң хакімнің қарары қабылданады ғой да. Ол жерде ешқандай бір қағазға қол қойдыру процесінің өзі жоқ белгіленбеген ондай. Ол мүмкін емес ондай болуы. Бұл жерде жаңағы біздерде кадастр құжетін рәсімдестіріп жатқан уақытта қоныстармен шекараларды келісу далалатнамасы түзілетін еді. Шекараларын белгілеу һәм далалатнамасын түзу деген өзі намуна үлгіледі формасы бар. Бәлкім сол формаға ол өзі кадастр инженері өзінің фамилиясын жазып сол келісу далалатнамасы қылып қол қойдырған болуы мүмкін келісу далалатнамасына. Басқа қағазға өндіріп бұқараға қол қойдыратын жерінің өзі жоқ. Тек келісу далалатнамасында, яғни ол жерінің шекарасын келісу далалатнамасы ол. Сол далалатнамаға ғана қол қойдыру әмелияты бар, басқа ондай иесіне қол қойдыру әмелияты жоқ. Рахмет. Кейінгі сұрақ, ассалаумағалейкум. Кадастры толық бітпеген үйді, үй деп хүжетлестірген жайды ағасының атынан, інісінің атына қалай рәсімдестіруге болады? Құрылысы толық бітпеген тұрақ жайларды сол өзіне тиесілі болған кадастр хүжетлері һәм шахсын тастиқлаушы хүжетлермен нотариалдық кеңсеге мұрәжат етеді. Олардың сол сауға шартнамасы түзбекші болса, олардың туысқандық қатынасы тексеріледі. Тұлғалық хақында гуахнамалар алынады. Егер неке дәуірінде салынған құрылыс имараты болатын болса, оның тұрмыс ортағының разылығы алынып, сол қарыздарлығы бар яки коммунальный мәжбүри орлы бюролы тарифлеріне қарыздарлығы жоқ екендігі анықталған жағдайда сауға шартнамасы рәсімдестіріліп беріледі. Онда бажы бұл белгіленген ең кем іс хақының 50% төленеді. Рахмет. Демек, нәубеттегі сұрау Кегейлі районынан бұқара жолдап отырды. Бұрынғы бұзылған жайымыздың орнына фундамент құйып едік. Бұрын жердің қарары жоқ еді. Кадастрдан келіп бұзасаң деп атыр. Ол жерде 18 жыл отырып едік. Жай тозған соң бұзылып еді. Енді баламды бөлек шығаруым үшін фундамент құйылып еді. Оны бұзасаң, аукцион менен аласаң деп атыр. Жайдың сол жерді хүжетлестіріп алудың ләжі бар ма? Жауап үшін алдына рахмет дейді. Енді жаңа күніме айтылып отырып жатыр. Президент парманысы бойынша 119 салы 2018 май айына шекен құрылған құрылыстарға оның бер жағы қазіргі күндегі өз басымшалық мәжағы жер учаскесіне тұтас болған жағдайларға нызамда белгілеген тәртіпте шара қолданылады. Ол жерге ешқандай хүжет беру мүмкіншілігі жоқ әмелдегі нызамдық хүжетлерге көре. Демек бұл жай алдынан хүжетсіз болғанда? Бұрыннан хүжетсіз болған? Ескі жайым хүжетсіз жай болғанда? Бұзбай тұрып хүжет алу керек еді, кейін барып бұзу керек.
Нөбеттегі сұрақ. Біз 15 жылдан берлі отырған жайымыздың кадастры жоқ. Бұрынғысы болмаса қалай алуға болады? Бұлам соған жақын сұрау. Бұл пұқарамыз 15 жылдан бері сол жайда жасап атқан болса, әлбетте салық төлемдерін төлеп келіп атқан болса, жаңа айтқанымызда өзінің сол мәнзілді тізім көрсетілуі керек болған жайлардың мәнзілді тізімде бар екі жоқ па хақты мағлұматты біздің филиалларға барып алса болады. Егер жоқ болып қалған жағдайда да қатылу жұмысларын алып барып бізер сол мәнзілді тізімге ондай мәнзілді тізімде көрсетілмеген жайлардың өз алдына тізімін жүртіп отырпыз. Һәм сол мәнзілді тізімдегі жайлар болған жағдайда ғана біздер сонша жайлар хақында мағлұматтардан бөлек Қарақалпақстан Республикасы жоғары кеңесіне ұсыныс қылып кіртуге ойымыз бар. Рахмет. Әзіз достар, бізге ажыратылған уақыттан өз жұмағына жетіп отырғандығын мәлім етіп отырды. Әлбетте біз бүгінгі көрсетуіміз дауамында жерге болған құқық болмаса кадастр мәселесі бойынша сөз еттік. Осыныменен бүгінгі көрсетуіміз өз жұмағына жетті. Келесі көрсетулерімізде көріскенше сау саламат болыңыз.